Осыдан 16 жыл бұрын Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен композитор Нұрғиса Тілендиевке халық қаһарманы атағы берілді. 1927 жылы КСРУ Өнер Академиясының корреспондент мүшесі, қаз КСР еңбек сіңірген сәулетшісі, мемлекеттік сыйлықтардың лауреаты, 28 панфиловшы батырлардың ерлігіне арналған ескерткіштің авторы Рүстем Сейдалин дүниеге келді. В 1996 жылы 24 тамызда Алматы облысы Жамбыл ауданының Қарагестек ауылында ақын Сүйімбай Аронұлының әдеби мемориалдық мұражайы ашылды. Осыдан 9 жыл бұрын Алматыда белгілі ғалым, Қазақстан аграрлық экономикасының ұйымдастырушысы Темірхан Жақыптың тұрған үйінің қабырғасына ескерткіш тақта орнатылды. В 1853 жылы американдық Джордж Грам алғашқы рет картоп чипсын дайындады. Мерамхана келушілерінің бірі қуырылған картоптың аздау күйдірілгеніне өкініш білдіргенін көрген ол, картопты өте жіңішке қылып кесіп, қуыруды ойлап шығарды.